Таяуда Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Нұра ауылында бүркітшілер сайысы өтті. Ұлттық дәстүрімізді жаңғырту мақсатында өткен шараға республикамыздың әр қиырынан бүркітшілер келіп додаға түсті. Қыран Федерациясының атқарушы директоры Бағдат Мүптеке қызының бастамасымен өткен бүркітшілер жарысы биыл да тартысты өтті. Бүркішілердің осы Қазақстандағы тұңғыш мектебі негізі осы ауылда қаланған. Ол сол 1960 жылдардан бастап қадалды осы жерге жаңа бүркішілік мектебі десек артық айтқандық емес. Өткені міне бүгінгі турнирі өтіп отырған Сейтжан Көдеков жаңа Байжүнісұлы, сосын мына Әбен Тоқтасынұлының бүркішілердің әкелері 61 жылы сол мына Қытайдан көрші осы бүркіттермен өткен кісілер. Алматы облысында өтіп жатқан жаңағы республикалық турниріміз, бұл жылдағы турнир, сонар 2017 деп аталады. Бұл дәстүрлі турнир. Неге дәстүрлі деп айтатынбыз? Өйткені бұл Алматы облысынан негізгі осы Қазақстанға бүркішіліктің тарауының бір осы жердегі іргетасы құрылған жер деп айтуға болады. Осы мына Жалайыр Шора мектебінің құрылған жері, қазір тұрған жеріміз осы тау сөйлеп. Нұра ауылында жыл сайын өтетін дүбірлі доданың тарихы сонау 90 жылдардан бастау алады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, ел төңірегінде бүркішілер сайысы алғаш рет 1998 жылы өткен және бүгінгі күнге дейін өз желісін үзген емес. Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Шенгелсу шатқалынан 2000 гектарға жуық ен дала Қыран Федерациясының директоры Бағдат Мүптекеқызының бастамасымен бүркіт өнерінің сахнасына айналған. Жыл сайын еліміздің түкпір-түкпірінен бүркітшілер Илан тауының етегіне жиылып, тағы құстардың бабын сынайды. Осы Алатау төрінде осы біздің Алатаудың бүркіті дүниежүзіндегі ең үлкен бүркіт болып есептеледі. Басқа құстарға жаңағы басқа құстардың түрлері көп, бүркітке ұқсас түрлері. Бірақ осы біздің қыран бүркітіміз бұл дүниежүзінде ең бірінші былайша айтқанда орын алады деп болады. Өзінің көлемі жағынан, үлкендігі жағынан және ол бүркітшілікті біздің мына ата бабаларымыз осындай дәстүрмен сақтағанын ол біз үшін мақтаныш негізі. Биылғы Сонар 2017 байқауына республикамыздың 7 облысы мен Астана қаласынан 41 бүркітші қатысты. Айтулы сайыста бүркітшілер жарыстың 6 түрінен сынға түсті. Атап айтсақ, бүркітшілер киім үлгісі, құстың бабы, қолға шақыру, шырғаға салу, қоянға салу, түлкіге салу секілді шарттар бойынша сайысты. Біз ең алғаш осы мектеп ашқан сонау жылдары осыдан 30 жыл бұрын бүкіл республика бойынша 17 ақ бүркітшіні әзір жинағанбыз. Қазір енді мынау қансонар қоғамдық ұйымы қауымдастық мынау Оралбай Әбдікәрім ағамыздың бастаған сол кісілер мынау қазақтың ұлттық дүниесіне ерекше көңіл бөліп жатыр. Соның арқасы мынау бұрын істі болып біз мынау қызыл кітапқа енген деп жаңағы бүркітке көп кедергілер жасап жүрген нәрсенің бәрі кедергі жойылып қазір енді мына 100-ге тарта бүркітшілерге қазір осы құжат жасалынды. Кешеден бері бақылап көріп отырмыз ғой, осы қуанышқа 80-нен аса бүркітші келді. Осы мына жаңағы финалға 40-тан аса өздеріңіз көріп отырсыздар, 40-тан аса бүркітші шығып, қуанышымызды қуанышқа бөліп отыр. Қыран қауымдастығының мақсаты айқын, міндеті анық. Биыл күзде әлем құсбегілері қауымдастығының президенті Адриано Ломбардтың ұйымдастыруымен қырғыз елінде бүркітшілердің сайысы өтпек. Сонар 2017 додасында топ жарған Сейітжан Аян аталған жарыста қазақ елінің намысын қорғайды. Алла істеріне сәттілік берсін. Айдос Ақмырза, Әділет Рахметолла, Асыл Арна.